Көпір үстіндегі қарсылық. Астанада көппалалы ана тапа-тал түсте биіктен секіріп өмірімен қош айтыспақ болды. Әйелдің жаяу жүргіншілер көпіріне шығып алған сәт әлеуметтік желіде жарияланды. Баламды босатпасаңдар секіремін деп қорқытқан ол ұлына кесілген үкімге разы емес. Жарты жыл бұрын сотты болған 18 жастағы тұңғышын судья 7 жылға бас бостандығынан айырыпты. Ал баласының кінәсіз екеніне сенімді ана онысын дәлелдейтін айғақтардың сотта қаралмағанына қапалы. Тығырықтан шығудың басқа жолын таппай, суицид жасауға бекінген әйелді тәртіп сақшылары райынан қайтарып көпірден дінаман алып түсірді. Сауалнама барысында әйел осындай әрекетімен кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі мамандандырылған ауданаралық соттың үкімімен келіспейтінін көрсетпекші болған. Ағымдағы жылдың 6 сәуірінде сот органы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 191 бабының 2 бөлігі тонау және 192 бабының 3 бөлігі қарақшылық бойынша соттаған кәмелеттік жасқа толмағандардың бірі оның ұлы екені анықталды.